Сосын өтелмеген намазы мәкрух болған уақыттар бар. Сол кездерде оқымаған жақсырақ, дұрысырақ. Қалған кездің баршасында оқуға болады. Сосын адам оған қатысты белгілі бір тек қана бірақ жол бар деген ойда болмау керек. Адам өзі реттеп сол өтеудің жолын өзі қарастырса болады. Мәселен, әр намаздан алдын оқса да болады, рұқсат етіледі. Мәселен, таң намазынан алдын, сүннеттен алдын қаза намазын оқуға болады. Бесін намазында бесінен алдын немесе кейін оқуға болады. Өйткені мәкрух емес уақыттар. Ал екінді намазында алдын оқуға болады. Екінді намаздан алдын. Шам намазында кейін оқылады. Ал құптанда алдын оқуға болады. Мына осылай тәулігінде әр намазда сол намаздан қазасын өтеп отырса болады. Яки болмасам жаңағыдай барын жинап осы уақытыңыз болса, 1 сағат, 2 сағат уақытыңыз болса, бір апталық намазды оқсаңыз да болады, рұқсат. Сосын таң, бесін, екінді, ақшам құптан деп оқсаңыз да болады, немесе өзіңіз білесіз, таң намазын бір 10 таң намаз, 10 бесін қалай сізге ыңғайлы. Бастысы оны түртіп жүрсеңіз, есебіңізге жақсы болады. Мәселен, бір айлық қазамды өтедім, бір жұмалық қазамды өтедім деген секілді түртіп реттеп алуға.